Сәлеметсіздерме, бұл Прайд бағдарламасы. Мен есім Алевтина Мадерова. Мен әдеттегідей жоба арқылы шетелде жүріп Қазақстанды әлемге танытып мойындатқан, біздің кеудемізді кернеген мақтанышқа лайықты отандастарымыз туралы айтатын боламын. Қабыл алыңыздар. Театр және кино артисі Азиз Бешеналиев. Адам бойындағы әртістік қабілеттен өзге өзіндік құпиялары болады. Ол қандай құпия? Оны бүгінгі бағдарлама барысында кино әрі театр әлеміндегі кейіпкеріміз арқылы білетін боламыз. Камера әртістің шебер сомдаған рөлін көрсетеді. Ал театрда көрермен спектакль кейіпкерінің жан дүниесін сезінеді. Бірақ мұның барлығы әртіс сомдаған образдар, біз оны кейіпкер арқылы қабылдаймыз. Ал Азиз Бешеналиевтің өзі өмірде қандай адам? Азиз Болотұлы Бешеналиев 1971 жылы 15 наурызда бұрынғы Фрунзе, қазіргі Бішкек қаласында дүниеге келген. Танымал қырғыз киноактері Болот Бешеналиевтің ұлы. Ташкент мемлекеттік университеті шығыс тілдері факультетінің Қытай филологиясы кафедрасында білім алды. 1996 жылы Горький атындағы Ташкент мемлекеттік академиялық орыс драма театры жанындағы Ташкент көркем театр институтының мектеп студиясын тәмамдады. Олжа Джон фильмдегі рөлі үшін Нью-Йоркте өткен International Filmmaker фестивальде үздік актер сыйлығына ие болды. Азиздің кино тарихындағы өзіндік орны ерекше. Негізгілеріне тоқталатын болсақ, ол түскен аты шулы көшпенділер мен параграф 78 фильмдері көпшіліктің көңілінен шығып, ерекше ілтипатқа ие болды. 28 панфиловшылар мен Мұстафа Шоқай тарихи фильмдерінде де өз кейіпкерлерін шебер соңдап шықты. Қазір Азиз Алматы мен Мәскеу қалаларында қатар еңбек етіп жүр. Театр сахнасындағы жұмысымен қоса Мәскеудегі жедел жәрдем сериалына түсіп жатыр. Кино бір қарағанда көрерменін елітіп әкететін керемет әлем. Оның өзіндік қиындығы да жеткілікті. Режиссердің ойлағандай болу үшін ауа райының қолайсыздығы, жауын шашын, алаңдағы жайсыздық түк емес. Біз қазір Қарагемер ауылында тұрмыз. Менің артымдағы ескі мәдениет үйі, күннің суығы өңменіңнен өтеді. Соған қарамастан бұл жерде Досмұқасан фильмі түсіріліп жатыр. Бұл картина көпшілік арасында қазақстандық Битлз туралы дастан деген атқа ие. Онда топтың құрылу тарихы, қалыптасу мен танымал болу тарихы баяндалады. Бұл аңызға айналған топ. Олар туралы фильмнің түсірілуі де уақыт талабы. Біз қазір Досмұқасан фильмнің түсірілімінде. Кейіпкеріміз Азиз бұл кинода политехникалық институттың ректорын сомдайды. Дәл қазір дайындық жұмысы жүріп жатыр. 60-шы жылдардың соңы мен 70-шы жылдардың басында политехника институтының ректоры болған Әшім Құрамбайұлының рөлін сомдаймын. Менің білуімше, ол кісі әлі тірі. Мұндай жағдай өмірімде бірінші рет болып тұр. Яғни алғаш рет көзі тірі адамның образын сомдағалы тұр. Мен үшін қорқыныштысы да осы. Неге қорқасың? Сенің деңгейің ректордың рөлін сомдауға жетеді ғой. Мен рөлін сомдаған адам премьераға келіп, мынау мен бе, менің рөліме мұны кім қабылдады, алып тастаңдар десе, ыңғайсыз болады ғой. Иә, мұндай кезде жауапкершілік әртіске артылады. Ал әртіс қабілеті мен шеберлігіне жүгіну керек. Сондай-ақ тарихи фильмдердегі шынайылықты көрсетуге ықпал ететін кеңесшілер мен режиссердің жұмысы да маңызды. Фильмнің идеясы көптеген автор, режиссер, сценаристердің ойында жүрді. Бағыма қарай түсіру маған бұйырды. Кастинг кезінде кейіпкерлердің түр әлпетінің ұқсастығы аса күрделі міндет болды. Ұзақ іздедік. Нәтижесінде Азизді таптық. Ол кезде Азиз Қазақстанда екен және оның басқа жобаларының бос уақытына тап келдік. Бізге де оған да ыңғайлы. Осындай мықты актермен бірге жұмыс істеу бақыты бұйырып, жолыңыз болды. Өз шеберлігін сала отырып, автордың ойымен өз болмысын тоғыстыра білетін өте тәжірибелі әртіс. Түсірілім алаңында онымен жұмыс істеу өте ыңғайлы және жеңіл болды. Онымен еркін тіл табысып, тез сөйлесіп кетесің, қарапайым адам. Азиз дарынды, өз ісінің шебері. Азиздің жұмыс барысында мына жерде былай жасайық, мына жерде былай байқап көрейік дегенде көптеген ұсыныстарын қолданамыз. Осындай түсірілім кезінде кейде жаңа детальдар қосылып, кейде өзгеше шырайға енеді. Мұндай бірлескен жұмыс тамаша нәтиже береді. Дайындаламыз, камера алдындағы дайындық. Әртістер есікті жауып, орындарыңызға келіңіздер. Ректор қасынан өтіп кетеді, ол дереу сұрайды. Жақсы. Ол сізбен қалалық партия комитетіне бірге баруға келісті. Осы жерде бірден ол жаққа не үшін? Енді ол жақта өзіміздің адам бар.
сіздің кандидатурыңызды жоғарғы деңгейдегі байқауға ұсынатын боламыз. Жұмыс кестесі қалыпты жұмыс күні. Демалыс деген әртіс үшін жат ұғым. Түсірілім алаңында жұмыс қызып тұр. Бүгін нешеде ояндың? Таңғы сағат 5-те. Қай уақытта жаттың? Түнгі 3-те ұйықтадым. Кекіліңді бір аладың ба? Жоқ, оны жасайтын кәсіби гример мамандар бар. Олар менен артық жасайды. Өте шынайы көрінесіз. Ол үшін костюмерлер бар. Арнайы оқыған мамандар мен тұрмақ кез келген адамды өзгеше етіп көрсетуді біледі. Мен әрине 60-шы жылдардың соңын көрмедім, ол уақытта болмадым, бірақ қатты ұқсастық бар. Шын мәнінде түсірілім алаңының атмосферасы ерекше. Антураж, реквизиттер, киімдер барлығы ерекше шыққан. Рахаттанып отырсыз ба? Білесің бе, осыдан 3 апта бұрын түсірілім болды. Мәдениет үйіндегі алғашқы концертті студенттерді түсірдік. Қарап отырсам, нағыз сән қойлар, қазақша стайл болды. Міне нағыз әдемі, рахатқа бөлейтін атмосфера сол. Бұл сөздің негізгі мән беретін жері стиляга қазақша стайл ғой. Әрине, өзің түсініп отырсың, түсірілім соңына дейін осы ерекше атмосфералық деңгейді сақтап қаламыз деп ойлаймын. Мұның барлығы кейін экраны арқылы да көрерменге жетеді деп үміттенеміз. Шынын айтсам, байопик қазақ киносындағы керемет жанр емес. Өмірде бар тірі адамдар туралы фильм түсіру барлық шығармашылық топ үшін ауыр сынақпен тең. Сценаристен бастап монтаждаушыға дейін әртістерге де үлкен жауапкершілік артылады. Енді көріп жатырмыз. Кәсіби мансап жолында Азиз әлемдік киноның нағыз корифейлерімен жұмыс істеді. «Байлық шытырман» оқиғалы фильмінде Олег Табаков, Сергей Никоненко мен «Көшпенділерде» Куно Беккер және Джей Эрнандеспен бірге түссе, 78 параграфта Гоша Куценко мен Владимир Вдовиченковпен, лекторда Дмитрий Певцовпен, Федор Бондарчуктермен бірге ойнады. Рөлдер туралы айтатын болсақ, сен кімді сомдамадың? Гамлетті, Отеллоны. Жақсы, Гамлетті ойнамадың делік, бірақ сен сомдаған образдар әр алуан. Сондықтан карьерің басталған уақытта өзің елестете алмайтын жағдай жүзеге асты. Таңғалдырған сәттерің болды ма? Әртістік жолым басталған уақытта мен Иван есімді Мәскеу полицейінің рөлін сомдаймын деп ойламадым. Нағыз тосын сый осы болды. Ал қалған туралы тіпті ойланғанда жоқпын. Азиздің әкесі Болот Бешеналиев кеңес замандағы кино әлемінің аңыз адамы. Көрермендер оны «Тас», «Қазақ заставасы», «Транссібір экспрессі» фильмдеріндегі рөлдер арқылы жақсы біледі. Түсірілім алаңында өскен әртістер әулетінің ізбасары. Кино мен театрға әкесінің ықпалы арқылы келді деген тұжырымның біздің кейіпкерімізге қатысы жоқ. Ол барлығына өз күшімен жетті. Мен әкемнің жанында көп болмадым. Оны тіпті білмедім десем де болады. Мен 3 жасымда Чарджоуға әжеме жіберген. Шамамен 3-4 жасар кезім болу керек. Әжеммен бірге Фрунзеде тұратын әкем мен анам және апайыма ұшақпен баратынбыз. Бұл менің балалық шағымның ең қорқынышты естеліктерінің бірі еді. Як 40 түнде ұшқанда сұмдық қорқынышты. Горацио Нельсон сияқты мені де қатты теңселіп тастайтын. Кейде олар бізге қонаққа келетін, саябаққа барып, әткеншекке отырып, кәуап жейтінбіз. Мұндай бір сәттік оқиғалардан осындай естеліктер қалды. Ал атанам ажырасқан кезде мен 5 жаста едім. Мен олардың ажырасқанын шын мәнінде байқамадым, өйткені мен әжемнің қолында болдым да, оны мама деп атадым. Ал 5 жасқа толғанымда ол менің анам емес, әжем екенін түсіндім. Айтпақшы, Азиздің анасы да кино әлемінің адам еді. Ол ұзақ жылдар бойы Қырғыз мемлекеттік драма театры, Өзбек фильм, Қырғыз телефильм киностудияларында актриса болып жұмыс істеді. Жоқ, менің еңбек жолымда әкемнің мүлде ықпалы болған емес. 19 және 20 жасымда екеуміз жүздестік. Бұған дейін 4 рет көріскенбіз. Оның барлығы жай бір реттік жүздесулер еді. Мәселен, жазғы демалыста Мәскеуге барғанда, анам әкеме балалар осында келді көрісіп қал деп хабарласты. Одан кейін мен Мәскеуде ауруханада жатқанда жағдайымды сұрап келді. Бар осы ғана. Бұдан басқа ол маған әке болып ешқандай қолдау танытпады. Мектеп бітірген кезде Азиз әртіс боламын деп мүлде ойлаған емес. Қытай филологиясы оның алғашқы мамандығы болу керек еді. Бірақ ол кезде мен Шығыстану факультетінің студенті едім. Кино туралы ешқандай ойымда жоқ.
Узағыз үлісте баспалдақта студенттер көп жиналады. Ағы жығы. Сол күні де әдеттегідей адам көп. Баспалдақтан түсіп келе жатсам, маған қарсы біздің декан тұр. Қасында бейтан сайыл бар. Декан көптің арасынан саусағымен «міне-міне» деп мені көрсетті. Бұл не болды екен деп ойладым. Бейтан сайыл маған жақындап, киноға түскін келмейме деді. Мен абдырап қалдым. Ол кезде шашым ұзын еді. Сөйтсем олар Ташкенттің барлық университеттеріне барып, түрі ерекше жастарды іздеп жүрген. Шамасы біздің деканға келіп сұраған болу керек. Менің шашым ұзын, өзгелерден сол жерім ерекше. Деканның да есіне бірден түскенім содан шығар. Бұл сол кезде Али Хамаевтың «Әмір темір» жобасы үшін фотосынақ болатын. Мені суретке түсірді де ортақ базаларына енгізіп қойды. Содан кейін менің өмірімде көп нәрсе өзгере бастады. Үш жылдан соң театр студиясына түстім. Студенттік өмір есте қаларлық түрлі оқиғаларға толы ғой. Оның үстіне шығармашылыққа жаны жақын адамдар үшін онсыз мүмкін емес. Айтпақшы, бұл жағдайдың күлкілі жалғасы бар. Бұл алғашқы курс болатын. Ал үшінші курста мен әскери кафедраға ұзын шашпен бардым. Шашыңды қиып таста деп талап етпеді ме? Дәл солай. Олар шашты қиюды бұйырды. Мен де айтпайым. Әскери кафедра студентінің жарғысы секілді, менің шашымда жинақы болу керек болса, дедім де желкеме қарай буып тастадым. Буылған шашымды көрсетіп, міне жиналды, бірақ жарғыда шаш қию туралы ештеңе айтылмағанын ескерттім. Сен ақыл айтатын кімсің деді. Мен интеллекті жоғары адаммын, сондықтан Ташкент мемлекеттік университетінің студент атанып отырмын дедім мізбақ бастан. Қазіргі жастардың тілімен айтқанда тролль жасадым, түсінесің бе? Қазір олардың қалай аталатыны есінде жоқ, топ жетекші секілді. Әйтеуір бір кісі мені сөйлесуге шақырды. Сен дұп-тұрыс жігітсің, біздің полковникті бекерге ашуландырмайық. Мына жігіттер сенің кинода ойнайтыныңды айтты дегенде мен қандай кино, кім айтты деп не айтқанында түсінбедім. Ол болса, жүр, біз сені мемлекеттік маңызды фильмге түсет, шашы сондағы рөл үшін керек деп айтамыз деді. Міне осылай. Алайда студент Бишеналиев ұтымды, бірақ жалған сылтаудан бас тартты. Оның бойында бала кезден бүгінге дейін сақталған қасиет, шыншылдық осындай қасиетінен ойдан құрастырылған кино түсірілімдері болған емес. Бұл мені кемсітумен пара-пар еді. Мен шаш өсіргім келеді. Оның ешкімге зиян жоқ екенін айттым. Ол болса, жарайды, мен саған ескерттім, қалағаның болсын деді де, келесі сабақтан бастап кіргізген жоқ. Әскери кафедрадан еш қиналмастан шығып кетіп қалдым. Олар менің бұл әрекетімді түсінбей қалды. Шамамен 6 айдан соң Әзиз оқуын өзі тастап кетті. Одан соң театр әлемімен етене таныстық басталды. Барлығы бозбаланың романтикасынан бастау алды. Міне осындай шершеляфам. Сол кезде мен бір қызбен кездесетін. Жастардың театр студиясына баратын. Олар аптасына екі рет кешкі уақытта жиналатын. Ондағы жігіттер менен 2-3 жасқа кіші. Бұл мен үшін үлкен жас айырмашылығы секілді. Түсінесің бе? Мен ол жерге барғанда балалардың арасына тап болғандай болам. Сонда да студияға қызбен көбірек уақыт өткізу үшін келем. Содан кейін өзімнің де осы әлемнің де қызығына ене бастағанымды түсіндім. Этюд, бақылаудың өзі маған ұнады. Міне солай. Күрексіз қазып, орындықтың сұлбасын бояу өте қызық екен. Бір уақыттары мен үйден кетіп қалып, достарыммен бірге тұрдым. Еш жерді оқымадым, бірақ өмір сүру үшін әрекет жасауға жет болды. Бұл Азиздің театр рухын сезіп, сиқырлы әлеміне еніп жүрген уақыты болатын. Балалар мен жасөспірімдер театрындағы достар мен әртістердің ортасы жастық жалынға леп берген еді. Дәл осы тұста Азиз жүрек қалауын да түсінді. Егер ол сахнаны таңдайтын болса, ендеше үлкен сахнаға шығуға жет. Ол драма театрдың әртісі болуды қалады. Горький атындағы орыс академиялық театрына студенттерді қабылдау да дәл осы кезде басталған еді. Мен режиссерлікке құжаттарымды жай тапсыра салдым.
Өйткені мен режиссерлік бөлім студенттерінің барлық актерлік пәндерден өтетіндігін білдім. Отымды тұсы актерлікке қоса режиссура да бар деп шештім. Сондықтан кіріспе сынағында мені көп қинамады. Актерлік кезеңнен оңай өткенмен режиссура тұрғысынан көп тер төгуге тура келді. Пьесаның экспликациясын дайындау керек болды. Мен сүйікті Сираноны таңдадым. Мен спектакльдің экспликациясы дегенді білмедім. Әлі білмеймін. Тек сол жерде спектакльді елестетіп суреттеп бердім. Тіпті қандай рөлдерді кімді елестететінім туралы дримкаст жазып бердім. Ол кезде ойыңда кім болды? Мен Ташкент театрының әртістерінен бастап, Мәскеу кино актерлеріне дейін елестеттім. Барлығы керемет. Сирано кім? Мен қалай болғанда да оқуға оңай түсіп кеттім. Алдымнан шығатын кедергілер қайда, кедергіні жеңу үшін күрес қайда, өзіңнің ойыңды дәлелдеу үшін қызыл кеңірдек болып түсіндіру қайда. Бірде болған жоқ. Еш қиындықсыз түсіп кеттім, сол үшін де сәл ренжігендей болдым. Бірақ ең үлкен соққы Вержбицкийдің қабылдау комиссиясы кезінде болды. Ол біздің Ташкент театрының жетекші актері болды. Ондағы репертуардың барлығы Вержбицкийге негізделген. Ол сол кезде Ташкентте тұратын. Нағыз ташкенттіктің өзі еді. Кейіннен Мәскеуге көшіп кетті ғой. Қызығы сол, кейін Виктор Вержбицкийдің өзі Азизді курстың көшбасшысы деп мойындады. Ташкент театр сахнасының майталмандарымен танысып, оларды зерттеп жүргенімен Азиз маңызды рөлдерге жете қойған жоқ. Сол уақыттағы ерекше ерекшеліктердің бірі Лилия Павловна Севастьянованың Лик хореографиялық театрының қойылымдарына қатысу. Оны Азиз актерлік жолының бақытты сәттеріне балайды. Кейін мен Мәскеуге кетіп қалдым. Өйткені Ташкент үлкен ауыл сияқты, бұл жердегі біліммен шектелмеу керек. Нағыз актерлік мектеп қайда? Біз Мәскеуге барамыз, ол жерде жарқыраған көпті көреміз, күнде жұмыс істейміз. Сөйтіп мен Мәскеуге келдім. Дәл сол жылы Петр Фоменко шеберханасы Мәскеу театрына қабылдап жатты. Қалтамда $100 болатын. Фоменко шеберханасына оқуға түсуге бардым. Бұл жерде де өте ұзақ әңгіме. Мен тікелей Ресей театр өнері институтына баруға жүрексіндім де, Горки атындағы Мәскеу көркемдік академиялық театры жанындағы Шепкин атындағы училищеге құжат апарып, сынақтардан өтпей қалдым. Азиздің ісі оңға басып, ойламаған жерден сәтті ұсыныстардың пайда болғанда осы тұс. Бірнеше жыл бұрын жасалған фотосынақ Азиздің кино мен театр әлеміне жол ашты. Сол баяғы Әмір Темір жобасы қайта қолға алынған, шығармашылық топ мені қайта тауып алып театрға келді. Кейін кең көлемдегі кино сынақ болды. Али Хамраевтың ба? Али Хамраевтың. Хамраев жобаны қайта қолға алды. Мен сынақтан өттім. Кино сынақтың шын мәнінде салмақты болғаны соншалық бізді 2 ай бойы ат спорты мектебіне апарып жүрді. Сынақ кезінде біз ат құлағында еркін ойнауымыз керек. Мені Әмір Хусейннің рөліне байқап көрді. Кейін жоба тағы да тоқтап қалды да 1.5 жылдан соң қайта қолға алынды. Бірақ ол жерде Бако Садықов деген басқа режиссер болды. Мені жобаға алды. Бұрынғы рөл емес, Моңғол ханы Ілияс қажыны сомдайтын болды. Бұл 1996 жылдың жазы еді. Мен киноға осылай келдім. Әртістік мамандық арқылы нені үйрендің? Мүмкін басқаша ашылмауы мүмкін болған тағы қандай қырларың бар? Бұлай айтсақ, бәріне үйретті, бірақ барлығын емес. Себебі кадрда көрінетін негізгі әрекеттерді ғана білем. Ал түп тамырына әлі бойлай қойған жоқпын. Бірнеше жыл бұрын ақпан айында мені Жапон полковнигінің роліне мақұлдаған болатын. Онда мәтін өте көп болды. Мен жігіттерге, маған мәтінді бересіндер ме десем, иә, түсірілім маусым айында болады, оған дейін барлық кастингті аяқтайық, күте тұрыңыз деп. Бір ай өтті, наурыз айында қоңырау шаламын. Иә, болды деп тағы бір ай өткіздік. Сәуірде мен тағы қоңырау шалдым. Міне бірнеше аптадан соң дайын болады деді. Түсірілім маусым айында. Маусым жақындап қалды. Оларға тағы хабарлассам, мәтін жапон тілінде болмайды. Сіз кадрда орысша айта беріңіз. Кейін біз арнайы продакшнға барып жапон тілінде дыбыстап аламыз деп. Жоқ, кешіріңіз. Кадрда мен өз өзіме сенімсіз болып тұрсам, көрінгенді қалай сендірем дедім. Маған жапон тілін үйрену үшін бір ай уақыт берді. Түсірілім басталардан бір апта бұрын кенеттен маған агент қоңырау шалды. Өзімнің сүйікті Машам ашуланып телефон арқылы «Азиз, олар басқа артист алды» дейді. Қалай?
Олар сенің жақсы актер екеніңді біледі, бірақ жапондықты сомдауға сенің бойың келмейді. Сен ұзынсың, жапондықтар аласа бойлы, деді. Бұл мен үшін өте ауыр соққы болды. Сол жағдайды жүрегім қан жылап жүріп, әрең ұмыттым. Түсірілімнен бірер күн бұрын қайта шақырғанда әртісте қандай сезім болады? Иә, мен ол жобаға қайта бардым. Қолымда ең жақын досым Оля жазып берген мәтін болды. Мен үшін тиімсіз болып тұрған жерге баруға дайын болдым. Әзізге кейбір рөлдерді сахна мен камерадан тыс сомдауға тура келген жағдайлар болған. Яғни өз өмірінде тығырықтан шығу үшін, Мәскеуге келген уақытта ол ақша табу үшін хат-хабар тасушы болу жұмыс істеді. Осы кезде Әзізді әртістік қабілеті көп қиындықтардан алып шықты. Бұл Чехов фестивалі болатын. Бұрынғы әйелім екеуміз бірге курьер болып жұмыс істедік. Мәскеу көшелерінде келе жатырмыз. Гүлзардың айналасымен өте берген кезде Пушкин театры бар, сол жерде Кёген Жапон театры деген афиша ілулі тұр. Бұл Жапон театрының ежелгі жанры орта ғасырлық фарс. Ол маған қарап, біз Мәскеуге осылай жүру үшін келдік пе, деді. Мен ер азамат ретінде әрекет жасау керектігін түсіндім де, біз мұнда қазір барамыз, дедім. Қызметкерлерге арналған кіреберістен өттік. Күлгін көк халат киген күзетші әже орнынан атып тұрып, қайда-қайда билетті негізгі кіретін жерден аласыңдар, деп жатыр. Мен оған жымиып, кешіріңіз, мен Жапон елшілігінің қызметкерімін және театр әкімшілігінің жаңа аудармашысы Коген болам. Ал мынау менің әйелім және көмекшім Мидари Хосханым, дедім. Ол: «Я-я-я, ендеше мында өтіңіз, мына есіктен кіріп, аулаға өтесіз, сол жердегі есіктен кірсеңіз, сіздің адамдардың барлығы сонда», деді. Рахмет-рахмет деп өтіп кеттік. Айтпақшы, дәл осы жапондық тарихи тұлғалардың рөлдерімен Әзіз ерекше қарым-қатынас орнатты. Парадокс болып көрінуі мүмкін, бірақ біздің әртістер шетелде тарихи оқиғаларды сомдауда үлкен сұранысқа ие. Әсіресе азиаттарды рөліне көп шақырады. Бұл шындық. Сенің әкең жапон кейіпкерін сомдады. Сен де жапонның рөлінде ойнадың, әлі ойнап жүрсің. Ұлым да жапон рөлін сомдағанын естідім. Бұл енді қатты айтылған деп ойлайды. Олым жайғана студент және кезгелген студент секілді бос уақытында жұмыс істеуді ойлайды. Мен оны Жапон генералы болған жобаға топтық жұмыс тұсындым. Өйткені онда жапондық сарбаздар мен қытайлық тұтқындар өте көп қажет. Мәскеуде түр әлпеттері оған сай келетіндерді табу оңай емес. Маған бұл жігіт көптің арасында жүруге жақсы келеді, деді де, кейін қытай тілінде бір ауыз сөз айта ала ма, деп сұрады. Мен қандай сөз деп сұрағанымды олар маған жазып жіберді. Мен ұлыма жібербем, ол айта алам, деді. Олар қуанып топ қалды және көпшілік арасындағыларға төленетін ақшадан 10 есе артық ақы берді. Бастысы ұлыма бұл өте қызықты. Ол өз ісімен айналысып жүргеніне мен де ризамын. Киноға қадамын осылай бастап жүр. Ал мен кеттім, мені шақырып жатыр. Сәттілік тілеймін. Міне, кино дәл осылай түсіріледі. Күн не түн, уақыттың неше болғаны, ауарайының қолайсыздығы барлығы да маңызды емес, бастысы барлығы бірге тер төгеді. Құдды әрқайсысы өмірде тек осы сәтті күткендей көрінеді. Әсіресе әртістер бар жанын салып жүр. Оның ішінде Әзіз Бишеналиев. Айтпақшы, Әзіз Бишеналиев 2013 жылы жарық көрген «Қызыл таулар» фильміндегі Жапонның барлау полковнигі Мацуоканың бейнесімен көрермен есінде жақсы сақталды. Өте керемет болды. Мен әңгімелескім келіп еді. Отырыңыз. Осындай достыққа негізілген әңгімеден соң, оның қатал мінезді кейіпкерге айналуын елестетудің өзі қиын. Дегенмен сізге қандай көмек көрсете алам? Мәселен, сен 20 жыл бұрын мені КГБ-ға ұстап бергенің туралы айтуыңа болады. 20 лет назад. Таник. Әзіз Бишеналиевке сәтті ұсыныстар оп-оңай келмейді, және ойлағаны бірден орындала қоймайды. Оның театрдағы жылы да кинодағыдай алғашқы талпыныстан болмағаны белгілі. Бірақ театрдағы өмірі осы артишоктың кішкентай сахнасындағы «Ұят» пьесасынан бастау алды.
Мен театр туралы көп білем де алмайым. Деректі фильм туралы мүлде білмейм. Өлем ұшабадан мен жүрем бейді. Настя маған не айтат, соны айтып істейм. Өт, мұны жерге тұр десе, өтіп кетемде, айт десе айтам, сонымен болды. Әртістің өзі театрға деген көзқарасы киноға берілгенде тым ыстық емес екенін мойындайды. Бірақ театр сахнасындағы қысқа қойылымдар да адамға көп деген оң эмоциялар сыйлайды. Театр моей жизни это. Менің өмірімдегі театр екінші ойламаған жерден пайда болған махаббат іспетті. Кино бұл менің әйелім, ал театр болса анда-санда барып тұратын нақ сүйерім. Иногда захожу. Да. Тоқал. О. Бір жыл бұрын Галя мені «Ұят» пьесасының қойылымына шақырған болады. Бұл мен үшін ойламаған жағдай болды. Шынымен таң қалдым. Маған Галя қоңырау шалды. Екеуміз Гоголь қиылысындағы пиццерияда кездестік. 5 минут ішінде менде онымен 30 жылдан бері достасып жүргендей сезім пайда болды. Түсінесің бе, ол осынысымен бауырап алды. Мен бұл адаммен қайда болса да бірге баратынымды түсіндім. Отқа апарса отқа, суға, батпаққа апарса соңынан еретінімді білдім. Маңыздысы ол емес, маңыздысы ол барлығын жандырып жүретін нағыз көшбасшы режиссер. Галина Пьянованың да Азизбен алғашқы кездесуіндегі әсері ерекше. Мен пиццерияға кездесуге келгенімде ерекше әдемі адамды көрдім. Бұл сирек кездесетін әдемілік. Азиздің бойы да ұзын ғой, біздің айналамызда мұндай адамдар аз. Театрда ерекше фактура дейді ғой, дәл сондай. Біз әңгімелесіп отырып, Азиздің негізгі тұрғылықтыр жері Мәскеу екенін түсіндік. Ол да менің ресейлік екенімді түсінді. Екеуміз ортақ тақырыптарды талқыладық. Я по разговору поняла, что основное место действия Азиза – это Москва. Он понял, что я только из России. Мы обсудили какие-то общие боли. Қойылым қоғамдағы өткір әлеуметтік тақырыпты көтереді. Дәл сол кезде режиссер үшін маңызды фактор актердің сахнада мәселені қорқпай айту еді. Азизбен алғашқы дайындық келесі күні-ақ басталып кетті. Азиз мынандай кішкентай жерге шыққан кезде ол алып Азиз болады. Біз бесеуміз де аласа бойлымыз. Ол үстел жанына келіп тұрған кезде барлығы түсінікті болды. Бұл продюсер. Біз оған сөзсіз, шүбәсіз сендік және сенеміз. Осылай біз бір отбасына айналдық. Осылайша ең тиімді шығармашылық тандем қалып тасты. Бұл шығармашылық үйлесім тағы да ұзақ жылдарға созылады деп үміттенеміз. Кейін «Ұят» қойылымын сомдағанымызға жарты жыл шамасы болған кезде, Галя маған жаңа заман қойылымында 80 жастағы Чарли Чаплиннің ролін ойнауды ұсынды. Азизге Чарли Чаплиннің рөлін ұсынғаным қызық болды. Бірақ шақырдым. Себебі Чарли Чаплиннің өзі фактурасы бөлек әртіс. Меніңше екеуі екі түрлі әртіс болса да, Азиз не айту керектігін түсінді. Бұл Чарли Чаплинге дәлірек ұқсады. Қазір барлығы экшн жанрына кетті. Осы мені алаңдатады. Қазір ешкімге әртіс қажет емес. Мұның барлығы Чарли Чаплиннің хаты. Оны жариялаған әртіс Азиз Бишеналиевтің өзі. Керемет емес пе? Это круто. Жаңа ғасыр спектаклі «Ұят» секілді үлкен жетістікке жетті. Қазір «Артишок» театрының труппасы сұранысқа ие актермен бірлескен жаңа жобаны талқылауда. Азиздің танымал әртіс екенін қайдан естігенімді білесіз бе? Мен оның танымал екенін білмедім. Көрермендердің әңгіме арасында «Бишеналиев, Бишеналиев» деп айтқан естідім. «Бишеналиев» демек, «Бишеналиев» керемет. Кейін біз Азизбен бірге іште болдықта бірге таксиге міндік. Төлебей көшесімен келе жатырмыз. Жүргізуші «О, бұл сіз бе?» деді. Азиз «Иә, мен» деді. «Менде керек жеріме жеттім» де. Азиз қайда ойын айт деп сұрадым. «Сен білмейсің бе?» қара деді. Фильмографияны ашсам, Азиз нағыз кино жұлдыз екен. Так я узнала, что Азиз звезда. Әрине, жұлдыз деген теңеу кейіпкерімізге ұнамайды. Қазіргі уақытта маскалық режимнің пайдасы тиді деп әзілдейді. Бірақ танымал болып тұрғанда жасырын алмайсың, жүрген жерінде актерді бірден танып қояды. Сізбен суретке түсуге бола ма? Мен де Бішкекте дүниеге келгем. Қызым, бері кел. Суретке түсіріп жіберіңізші, міне бұл. Мұна аға біздің жерлесіміз. Мен де Фрунзеде дүниеге келдім. Раз, два, три.
Все, спасибо. Рахмет. Мы сіздің әкеңізді де білеміз. Мұқты әртіс. Рахмет. Сізбен кездескеніме қуаныштым. Сәттілік тілеймін. До свидания. Біз Азизді жаңа фильмдерде сериал эпизодтарында, әрине театр сахнасында асыға күтетін боламыз. Ал Pride жобасы әр қарай әлемнің әр түкпірінде жүріп, өзін мойындатып, елін танытып жүрген өз отандастарымыздың жеңістерімен бөлісу үшін жұмысын жалғастыратын болады. Көріскенше, Алексина Мадиярова.